сәлеметсіз бе достар қалдарыңыз қалай менің подкастыма қош келдіңіздер подкастымның бірінші бөлімін тыңдап отырғандарыңызға өте қуаныштымын жалпы бұл подкасты сіздердің назарларыңызға ұсына бастауымның себебі сіздердің қазақ тілін түсіну қабілеттеріңіздің артқанын қалауымда сол үшін ұзақ болмаса да бірнеше минуттық подкастты сіздерге әзірлеп отыруға шешім қабылдадым сіздерге ұнайды деген үміттемін ал енді бұл подкасттың тақырыптары қандай болмақ сол жайында біраз айта кетейін көбілеріңіздің қазақ тілі деңгейлеріңіздің бастапқы деңгейі болғаны үшін мен күнделікті өмірде қолданылатын сөздерді пайдалана отырып өзімнің кейбір нәрселерге деген көзқарасымды білдіріп және күнделікті болып жатқан жағдайларды сіздермен бөлісіп отырсам деген ой келді ал енді музыка жайында әңгімелессек менің өмірімде музыка өте үлкен орын алады себебі ол маған мотивация береді көңіл күйім қандай болады соған қарай неше түрлі музыка тыңдаймын мысалы жұмыс істеп отырған кезде егер ол жұмыс қатты ойлануды талап етпейтін болса онда өзімнің сүйіп тыңдайтын поп жанрындағы музыкаларды тыңдаймын ал егер әннің сөздері мен әншінің дауысынан жалықып кетсем онда тек аспаппен ойналатын композицияларды тыңдағанды жөн көремін солардың ішінде әсіресе пианинода ойналатын шығармаларды ерекше сүйіп тыңдаймын егер сіздерге менің қандай композиторлардың шығармаларын тыңдайтыным қызық болса айта кетейін ә, біріншісі жапон композиторы юрико накамура ал екіншісі тони ан оларды тыңдаған кезде менің миым тынығып жұмыс істеу қабілеті артады көңілім түскен кезде юрико накамураның шығармаларын тыңдаймын ал егер көшеде жүретін болсам қазіргі жаңадан шығып жатқан қазақ және шетелдік әншілердің әндерін тыңдаймын бірақ олардың әндерінен бірнеше айдан соң жалығып кетемін сондықтан кейде жаңа қазіргі кезде хитке айналып жатқан әндерді бір тыңдап көремін егер көңілімнен шығып жатса өзімнің плейлистіме қосып қоямын жалпы менің музыкалық талғамымды тек бір сарынды деп айтуға келмейді себебі мен әртүрлі жанрдағы музыкаларды тыңдай беремін айта кететін болсам опера классикалық шығармалар поп рок джаз эстрада фольклор оның ішіне қазақтың күйлерін жатқызып кетуге болады балалардың мультфильмдерінен алынған әндер және тағысын тағы сонымен қатар мен өзімнің көрген фильмдерім мен сериалдарымның саундтрегін тыңдағанды жақсы көремін егер оларды тыңдасам мен де сол фильм мен сериалдың ішінде жүргендей өзімді солардың бір мүшесі ретінде сезінемін естеліктері бар музыкалар жақсы ғой мен үшін жалпы фильмдерге арнап жазылған саундтректердің ерекше қасиеті бар егер ол мен бұрын соңды көрмеген фильмнің саундтрегі болатын болса оны тыңдаған кезде мен өз қиялыма ерік беріп түрлі жерлерге сапар шегемін көз алдыма неше түрлі жағдайларды елестетіп сол бойынша ойымда өзімнің фильмімді құрастыра бастаймын тони анның шығармаларын тыңдаған кезде мен көз алдыма табиғатты елестетемін біздің қазақстанның табиғаты ерекше сұлу шығысынан батысына дейін солтүстігінен оңтүстігіне дейін аралап шығатын болса әлі ешкімнің назарына ұсынылмаған талай көздің жауын алатын әсем табиғатқа куә болатынымызға сенімдімін мен сол табиғатты видеоға түсіріп оған жаңағындай әсем шығармаларды қосып назарларыңызға ұсынғым келеді қорытындысы керемет болатынына сенімдімін жалпы қазақстанның табиғаты өте әдемі ғой жеріміздің кеңдігі сонша бір уақытта әр бөлігінде әр түрлі ауа райы болып жатады әсіресе көктем мен күз мезгілдерінде бұл айырмашылық ерекше байқалады жарайды қазақстандағы климат және ауа райы жайында басқа бір бөлімде сөз етермін ал бүгінгіге осымен тәмам бұл подкастты жазып сіздердің назарларыңызға ұсынып отырғаныма өте қуаныштымын ал сіз қандай жанрдағы музыкаларды сүйіп тыңдайсыз соны бізбен бөлісе отырсаңыз мен қуана қуана оқитын боламын егер сіз менің жұмысымды бағалап оған қолдау көрсеткіңіз келсе онда paplл арқылы қалаған сомаңызды жіберсеңіз болады бұл мені ары қарай да тынбай еңбектене беруге сіздерге көбірек дүние ұсынуға жігерлендіруші еді жақсы күндеріңіз сәтті өтсін this is the end of the podcast i'm so happy that i could present you the first episode of my podcast series and what kind of music do you like to listen to i will be happy to read it if you share it with us If you appreciate my work and want to support it, you can send your desired amount via PayPal. This would encourage me to work hard and offer you more. Okay, have a nice day.